Армысыздар, ағайын! Бағдарламамыздың бүгінгі санын назарларыңызға Қарағанды қаласынан ұсынбақпыз. Инвестициялар және даму министрлігі, техникалық реттеу және метрология комитетіне қарасты бұл кәсіпорын газды тексеру қоспаларын әзірлейді. Сонымен, бұл қоспалар қалай дайындалады және қандай мақсатқа қолданады? Алдағы 10 минутта. Үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы еліміздің жалпы ішкі өнімін өсіруге мүмкіндік беретін маңызды құжат. Үкіметтің 2020 жылға дейінгі ел экономикасын дамытуда бағдар алған басты стратегиялық даму жоспары. Мемлекет пен бизнестің күшін тек экономикалық өрлеуге бағыттау, аса қолайлы инвестициялық және макроэкономикалық орта қалыптастыру, ұлттық экономиканың өнімділігі мен тиімділігін арттыру сынды қадау-қадау мәселелер бұл бағдарламада қамтылып отыр. Бағдарлама екі бағытқа барынша басымдық беріп отыр. Бірі, дәстүрлі экспорттық сектордың өнімдерінің алуан түрлілігін қамтамасыз ету болса, екіншісі инновациялық өнеркәсіпті дамытуға ден қою. Біз үдемелі индустриялық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасын өнеркәсіптік қуаттарды импорттауға және технологиялар алмасуға бағыттауға тиіспіз. Бұл үшін бізге бірлескен халықаралық компаниялар мен ел үшін пайдалы серіктестер құру мен дамудың кіші бағдарламасы қажет. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Қарағанды филиалының базасында республикамызда бірінші рет осы салыстырып тексеру газ қоспасын дайындау өндірісі жолға қойылып, ол өз кезегінде үлкен нәтиже болды. Осы бағдарламаның аясында осы күнге дейін 417 типті әртүрлі сұраныстағы салыстырып тексеру газ қоспалары сол Қарағанды филиалының базасында дайындалады. Олар қазіргі күнде көмір, мұнай, металлургия және де басқа да еліміздің экономикасының салаларында кең сұранысқа ие. Газды талдап тексеру қоспалары. Әрине, сіз үшін бейтаныс сөз тіркесі. Бұл әртүрлі өлшемдер арқылы бірнеше газдың түрі бір баллонға құйылып, өндірісте, өнеркәсіпте газ деңгейін бақылайтын құрылғыларды тексеру үшін арналған. Мысалы, жаңа шахтада айтатын болсақ, жердің астында жаңа әртүрлі газ қоспалары, жаңа метан, әртүрлі солардың құрамын сол жаңа жердің астында шахталарда қаншалықты ол өзінің нормадан шыққан шықпағанын анықтау үшін осы өлшеу құралдары кеңінен қолданылады. Мұнай газ саласында да өздерінің әртүрлі газ қоспалары болады. Сол газ қоспаларына сәйкес жаңа газ талдағыштарының арнайы датчиктері өздерінің қолдану аясына сәйкес қолданылады. Жаңағы газдың түрлері, жаңа азот, жаңа метан, әртүрлі пропан. Бұл өте кеңінен қолданылатын өлшеу құралдарының тобына жатады. Газды талдап тексеру қоспалары 2010 жылға дейін шетелдерден әкелінді. Және ол біздің мемлекет үшін арзанға түскен жоқ. Сырт елдерден импортталған, оның ішінде Ресейден, Франция, Ұлыбритания елдерінен. Ол өз кезегінде салыстырып тексеру құралдарын уақытысында тексеруден немесе калибрлеуден өткізу кезінде белгілі бір қиындықтар туғызды. 2010 жылға дейін бізде онда өндіріс Қазақстанда дамымаған. Сол себепте белгілі бір қиындықтар туды, өз уақытысында жаңа салыстырып тексеріп өтпегеннен, сонымен қатар белгілі бір қаржылық жағынан да елеулі қиындықтар туғызды. Сырттан сатып алғаннан гөрі өзімізде өндіру әлдеқайда тиімді екенін түсінген соң, бір жыл шетелде мамандарымызды оқыттық. Нәтижесі 2010 жылы Қазақстанда аталмыш кәсіпорын жұмысын бастады. Бұл Қазақстанда баламасы жоқ жалғыз өндіріс ошағы. Газдың талдап тексеру қоспаларының 717 түрін шығарады. То есть было закуплено необходимое оборудование, подготовлено здание. Бұл өндіріске қажетті құрал жабдықтар сатып алынды. Арнайы біздің кәсіпорынға жобаланған ғимарат әзірледік. 2010 жылы Қарағанды әкімдігіне қарасты индустрияландыру картасына қосылдық. Осылайша мемлекеттік бағдарлама демеуімен жұмыс бастадық. Біздің негізгі мақсат міндетіміз Қазақстанның кәсіпорындарын, өндіріс ошақтарын газды талдап тексеру қоспаларымен толыққанды қамтамасыз ету. Поверочными газовыми смесями, для их деятельности. Енді бұл қоспалар қалай дайындалатынын бірге көрейік. В данном цеху находится азотная станция, которая предназначена для производства азота. Бұл цехта азот өндіретін станция тұр. Жоғары тазалықтағы сапалы өнім дайындап береді. Азот ол газды талдап тексеру қоспаларын әзірлеуге қажетті шикізат болып табылады. Құрылғының қуаттылығы жақсы. Өзімізге қажетті мөлшерін уақытында алып отырмыз. Қызмет көрсетуі де, күтімі де аса күрделі емес. В обслуживании тоже довольно-таки простая. На базе государственного эталона единицы малярной доли компонентов газовых сред. Мемлекеттік эталон базасы қоршаған ортадағы газдың малярды бөлшектерінің бірліктерін, мөлшерін есептеп беретін техникалық база. Сонымен қатар газды талдап тексеру қоспаларын әзірлейді. Бұл құрылғыларды мемлекеттік жұмысшы эталон деген мәртебелі атауы бар. Бірінші, екінші, нөлінші разрядтағы. Олардың негізгі мақсаты нақты көрсеткішпен мөлшерлердің бірлік дәлдігін беру. Бұл мемлекеттік маңызды нысан. Жылдан жылға өндіретін газ қоспаларының түрлерін көбейтіп келеді. Мамандары халықаралық дәрежедегі салыстыру жұмыстарына, конференцияларға әрдайым қатысып отырады. Это установка термовакуумной десорбции баллонов. Мына құрылғы баллондарды термовакуумды әдіс арқылы ішкі газдарды жояды. Газды талдап тексеру қоспалары құйылмас бұрын барлық баллондар осы құрылғыдан өтеді. 90-110 градусқа дейін қыздырылып, баллон ішінде ешқандай газдың қалмауын қамтамасыз етеді. Сондай-ақ бұл құрылғы баллондарды вакуумдайды. Егер атмосферада 100 000 паскаль болса, біз баллонның ішіндегі қысымды 3 паскальға жеткіземіз. Остаточного давления. Вакуумдеу құрылғысынан кейін баллондардың іші толықтай газдан тазаланады. Келесі кезең негізгі бөлім қоспаларды құяды. Баллоны вешаются на рамку. Начинаем проверять вакуум. Отвакуумировали линию, все. Потом мне дается вот технологическая карта. Баллондар міне, мына жерге ілінеді. Менің қолыма мынандай технологиялық карта беріледі. Мұнда барлық есептер көрсетілген. Баллонға қандай мөлшерде, нақты қанша газ құю керектігі. Тапсырыс берушінің тауар түріне байланысты. Негізгі газдар оттегі және азот. Қазір мен 160-шы баллонға оттегін толтырам. Написано кислород, азот. Вот по 160-му делаем в баллонке. Непосредственно работаем с заказчиками, то есть поступает заявка. Мен бұл жерде тапсырыс берушілермен жұмыс жасаймын. Яғни өтініш келіп түседі, оны өңдейміз. Коммерциялық ұсыныс әзірлеймін. Немесе сатып алушы өзіне қажетті тауардың толық мінездемесін білетін болса, бірден келісім шарт жасаймыз. Қажетті сұраныстағы газды талдап тексеру қоспалары дайындалғаннан кейін, мен олардың әрқайсысын аттестациядан өткізіп, паспорт жасаймын. Менің қызметіме сондай-ақ мемлекеттік сатып алушылар кіреді. Ғаламтордағы сайттан оны да бақылап отырамын. Каждый баллон у нас при производстве аттестуется после газосмешения. Өндірістегі газ қоспалары цехынан өтіп шыққан әрбір баллон аттестациялаудан өтеді. Яғни газ қоспалары өндірістері жобасында газаналитикалық аспаптар мен газ бақылау аспаптарын сынау. Сондай-ақ өндірісте еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін өнеркәсіптің түрлі саласында қолданылатын өлшем әдістемелерін аттестациялау көзделеді. Газ қоспасы дегеніміз бір-бірімен ешқандай химиялық реакцияға түспейтін жеке газдардың қоспасы. Қоспадағы әрбір газ басқа газдарға тәуелсіз. Қоспаның барлық көлемін жалғыз өзі алған жағдайдағы сияқты әрекет етіп, өзінің барлық қасиеттерін толығымен сақтайды. Өндірісте газды талдап тексеру қоспаларының стандартты үлгісі жасалғаннан кейін әр газ баллоны аттестациядан өтеді. Газдың құрамын сараптайтын құрылғы да зерттеледі. Мұнда екі хроматограф бар. Бірі типа вариан, екіншісі типа хроматты кристалл деп аталады.